Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Билік басындағы ауыз түйіс. Осы күнге дейін Батыс Қазақстан облысы әкімі міндетін атқарып келген Нұрлан Асқарұлы Ноғаев Атырау облысының әкімі болып тағайындалды. Аймаққа іссапармен келген Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов елбасы жарлығымен Ноғаевты бұрынғы лауазымынан босатып, жаңа орынға жайғастырды. Сондай-ақ елбасы жарлығымен Батыс Қазақстан облысы әкімі болып Көлгінов Алтай Сейдірұлы тағайындалды. Орал қаласының әкімі болашақ бағдарламасының алғашқы түлектерінің бірі. Және біраз қызметті абыроймен орындап, президент әкімшілігі Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары, шахар басшысы қызметтерін атқарған болатын. Толығырақ келесі сюжетте. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Нұрлан Ноғаев Атырау облысының әкімі болып тағайындалып, Батыс Қазақстан облысы әкімі қызметінен босатылды. Аймаққа іссапармен келген Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов билік басында осындай өзгерістерді жария етті. Айта кетейік, бұған дейін Атырау облысының әкімі болған Бақтықожа Ізмұхамбетов 25 наурыз күні Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы болып сайланған болатын. Нұрлан Асқарұлы ежелгі өркениет бесігі атанған ақ жайық өнерін 4 жылдан астам уақыт басқарды. Облыс халқының әлеуметтік жағдайын, экономикасын жақсарту жолында көп еңбек етті. Оны өздеріңіз көріп отырсыздар. Бүгінде Батыс Қазақстан облысы шетелден инвестиция тарту бойынша көш ілгері тұр. Әлемдік нарықта шикізат бағасының құлдырап кеткен жағдайында бұл өте маңызды. Жорда ғана осы облыста арнайы сапармен болған елбасыда атқаралып жатқан жұмыстарға он бағасы берді. Сондықтан Нұрлан Асқарұлына ендігі үшін алғыс айтып жаңа қызметте сәттілік тілейік. Ноғаев Нұрлан Асқарұлы 1967 жылы туған, білімі жоғары. Губкин атындағы Мәскеу мемлекеттік мұнай және газ академиясын, Қазақ мемлекеттік басқару академиясын, Ресей сыртқы істер министрлігі жанындағы халықаралық қатынастар университеті, Мәскеу мемлекеттік институтын, тау-кен инженері, экономист, халықаралық қатынастар маманы, әкімшілік іскерлік жөніндегі шебер мамандықтары бойынша бітіріп шыққан. Құрметті Кәрім Қазымқанұлы, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2012 жылдың қаңтарынан бастап Батыс Қазақстан облысының әкімі болып қызмет атқаруға сенім білдіріп, және бүгіннен бастап Атырау облысының әкімі лауазымына үлкен сенім білдіріп тағайындаған үшін үлкен рахметімді жеткізуге рұқсат етіңіз. Нұрлан Асқарұлы 2013 жылдың сәуір айына дейін облыс әкімінің орынбасары, 2013 жылдың сәуір айынан 2012 жылдың қаңтарына дейін облыс әкімінің бірінші орынбасары қызметін атқарды. 2012 жылдың 20 қаңтарында мемлекет басшысының жарлығымен Батыс Қазақстан облысының әкімі болып тағайындалған болатын. Қазақстан Республикасындағы жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы Қазақстан Республикасының заңы 28-ші бабына сәйкес облыс әкімін бұл лауазымға облыс мәслихатының келісімімен Қазақстан Республикасының президенті тағайындайды. Жаңа ғана облыс мәслихатының сессиясы болып өтті. Онда депутаттар мемлекет басшысының ұсынысын қолдап, Батыс Қазақстан облысының әкімі лауазымына Алтай Сейдірұлы Көлгіновты тағайындауға келісім берді. Осы жиында премьер-министр Кәрім Мәсімов Батыс Қазақстан облысының активіне мемлекет басшысының жарлығымен тағайындалған өңірдің жаңа басшысы Алтай Көлгіновты таныстырды. Аталған кандидатураны депутаттар бірауыздан қолдап, қызметіне сәттілік тіледі. Елбасына Нұрсұлтан Әбішұлына осындай үлкен сенім білдіргеніне үлкен рахмет айтуға рұқсат етіңіздер. Мен үшін елбасының сеніміне ие болу үлкен жауапкершілік сездіреді және ол үлкен мәртебе. Сондықтан бар күш жігерімді, білімімді, тәжірибемді елбасының сенімін ақтауға, өңірдің дамуына, әріптестерімізбен бірге халықтың әл-ауқатын өңірде жақсартуға жұмсаймын. Алтай Сейдірұлы Көлгінов 1978 жылы дүниеге келген. 2002-2013 жылдары Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары болды. 2013 жылдың 4 сәуірінен Орал қаласының әкімі қызметін атқарды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТРК 42, телеарнасы.
Аймағымызға белгілі дирижер Қырымгерей Қажымовтың жетпіске толу мерейтойына орай арнайы концерті бағдарлама көрермен назарына ұсынылды. Шараға залға жиналған халықтың көптігі бұл талантқа деген тыңдаушылардың құрметі де дәріптестері. Оркестрдің құрамында қызмет етіп келе жатқан Қырымгерей Қажымов талантты дирижер. Ол Қазақстанды бұлай қойғанда шетелдің сахналарында да өнер көрсеткен. Белгілі талант иесінің шығармашылық кешінде игі лебіздер айтылып, дарын иесіне құрмет көрсетілді. Ауылдасы інісі ретінде бүгінгі толып отырған мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Осы жерде ағатылықтар, ауылдастар, құрдастары, ағайын тумалар бәрі көпшілік келіп отыр. Сондықтан мерейтой құтты болсын. Көктем шығып, жер көбесі сөгіліп, адамдар үшін жанға жайлы маусым басталды. Бұл кезеңде әрбір адам еңбек демалысын алып, демалуға асығады. Әсіресе жаз маусымы басталысымен еңбек демалысын алып, тынығатындардың саны артады. Әркім еңбек демалысын әр түрлі өткізеді. Бірі үй шаруасын реттесе, енді бір топ адамдар түрлі демалыс орындарында демалады. Ал қалтасы көтергендер шетел асып кетеді. Қазіргі дағдарыс уақытында турагенттерінің жұмысы қалай жүріп жатыр? Дағдарыс Батыс Қазақстанның елінің қалтасына салмақ салама. Биыл жазда шетелге демалу адамдар қаншалықты құлықты? Аталған мәселені арна тілшісі саралап көрді. Бірден айта кетейік, дағдар салқымнан алып тұрған шақта бүгінде шетел асып демалғысы келетіндердің саны бәсен депті. Тек бірлі екілі жандар ғана бұған қол жеткізе алатын сынайлы. Нарықтағы бағаның күн сайын құбылып тұрғаны турагенттіктер мен демалыс орындарындағы бағаларды да шарықтатып жіберген. Соған қарамастан адам санын толтырғысы келетін турагенттіктер бүгінде өздері көрсететін қызметтердің сапасын жаңа лепке көтерген. Қазір турагенттіктерге берілетін тапсырыстар айтарлықтай азайды. Оның бірнеше себебі бар. Атап айтсақ, доллар бағамындағы өзгерістер, одан әрі Ресей мен Түркия арасындағы келіспеушіліктер турагенттіктердің жұмысына өз кесірін тигізбей қоймады. Соған қарамастан біз жұмыстарымызды жалғастырып жатырмыз. Ал тұрғындар шетел аспай Қазақстанда да керемет демалыс сыйлай алатын орындар бар деп отыр. Шетелде демалу енді біздің елге ондай қатты тиімді емес. Себебі қазір кризис заманы, сондықтан да қалай айтсуға болады, енді кризис заманында өзіміз елімізде демалу керек деп ойлаймын. Шетелде демалу маған мысалы невыгодно сияқты. Неге десеңіз, енді өзіміздің Қазақстанда демалған дұрыс сияқты, өйткені шетелде бар нәрсе өзімізде де бар. Сөз соңында Қазақстан табиғаты жағынан туристерді тартуға болатын аймақ екенін айта кетейік. Өзге жерді шарламай-ақ өзіміздің елде де демаламын дегенге ғажайып орындар жеткілікті. Тек бағалай білсеңіз болды. Жанат Көшкінбай, Мұхаммед Қансұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойына орай оқытушылар арасында облыстық спартакиада өз бастауын алды. Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің спорт залында өтіп жатқан шараға қатысып жүрген оқытушылар спорттың екі түрінен сайысқа түсіп жатыр. Олар үстел теннисі мен волейболдан өз өнерлерін көрсетіп бағуда. Салауат өмір салтын насихаттауды мақсат тұтқан ұйымдастырушылар бұл жолғы жарысқа қатысушылардың саны басым дейді. Бұл жарысқа облысымыздан қала мен қосқанда 23 команда 220 участник қатысып отыр. Мұнда енді спорттың екі түріне өтеді. Бүгін волейбол, ертең теннис пен волейбол ойнайды. Облысымызда спорт ардагері, самбо күресінен спорт шеберлері, әлем чемпионатының бірнеше дүркін жүлдегері, Тілек Қабыл Қамзиевті еске алуға арналған самбо күресінен жас өспірімдер арасында бірінші республикалық ашық турнир оздырылды. Сайысқа жалпы саны 200-дей жас палуан қатысып, сайыс көркін қыздыруға қызу ат салысты. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатсын. Демалыс күндері Айтиев көшесінің бойында орналасқан спорт залында самбо күресінен жасөспірімдер арасында бірінші республикалық турнир оздырылған болатын. Турнир спорт ардагері, самбо күресінен спорт шеберлері арасындағы әлем чемпионаттарының бірнеше дүркін жүлдегері Тілек Қабыл Қазиевті еске алуға арналды. Аталмыш спорт додасына 2001-2003 жылы туылған жас өрендер боз кілемде белдесіп бағын сынады. Тілек Қабыл Қамзиев атамыз осы Батыс Қазақстан облысына күрестің бірін алып келген кісілердің бірі. Бұл кісілерді ұмытуға болмайды. Әрқашанда бұл кісілердің бізге салып кеткен ізін арғара жалғастырып жүріміз керек. Бұл турнирге жалпы саны 200-дей жас палуан қатысты. Олардың ішінде көршілес Ақтөбе, Атырау облыстарынан келгендер де бар. Жас өрендер болашақта әлемдік деңгейдегі спорт додаларында ел намысын асқақтататын мықты самбошы болуды армандайтындарын айтады. Мен
самбо күресін өте қатты жақсы көремін. Болашақта әлем чемпионы болуға тырысам. Аталмыш турнирді келесі жылда ұйымдастыру ойда бар деп атап өтті спорт мамандары. Гүлнұр Беркенова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы. Амандық пен көріскенше.